тұрғындар арасындағы келісім мен бірлікті нығайту зор міндет. Облыс әкімі этномәдени бірлестіктердің басшыларымен кездесті. Нағыз бірлік пен көмектің үлгісін көрсетті. Солтүстік Қазақстандық ақ халатты абзал жандар қан тапсырды. 19-шы қазан құтқарушылар күні. От пен суға түсуден тайынбайтын мамандар Петропавлда құрметке бөленді. Ғавез Нұрмұхамбетов ең алдымен облыста Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысымен танысты. Оның қызметі қоғамдағы бірлік пен келісімді сақтауға және нығайтуға бағытталған. Өңір басшысына экскурсия жүргізіліп, этномәдени орталықтарда атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндалды. Аймақ басшысы достық үйінің мүшелерімен жеке кездесу де өткізді. Әңгіме барысында қызметкерлер өздерін қызықтырған сұрақтарға жауап алды. Ғавез Тұрсанұлы оларға бұл салада қосқан үлесі үшін алғыс айтып, атқарып жатқан жұмыстарының маңыздылығын атады. Өте қуаныштымын осылай сіздермен кездесіп отырғаныма. Сізге енді басшыларыңызға үлкен ризашылымды, үлкен құрметімді, үлкен рахметімді айтқым келеді. Үлкен жұмыстарды істеп жатсыңдар. Енді өзімізді айтып отырмыз, осы елімізде аймақтарымызда осылай келісім бойынша, бірлік бойынша нығайтып жұмыстарды істеп, енді мәдениетпен жаңағы айтып жатырмыз, енді бүкіл дәстүрлерімізді сақтап отырсыңдар. Кейін өңір басшысы Береке шағын ауданына барып құрылыс жұмысымен танысты. Бұл жерде маңызды әлеуметтік нысандар салынуда. Ғауез Нұрмұхамбетов 50 адамға арналған жатын корпусы бар 300 орынға шақталған түзету мектеп интернатын салу барысын тексерді. Білім беру мекемесі келесі жылы ашылады деп жоспарланып отыр. Құрылысты зерттеу компаниясы жүргізіп жатыр. Абаттандыру және инженерлік желілер әлі жобалау сатысында. Бұл жұмыстарды орындау үшін Шымкенттен келген фирма жеңді. Бізде қаңтар айына дейін жобалық схемалық құжаттаманы әзірлеу туралы шарт бар. Бұл нысанның жанында тағы бір мектеп пайда болмақ. Құрылысы басталып кеткен ғимараттың жұмысымен аймақ басшысы да танысты. Кейін Ғауез Тұрсанұлы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы бойынша жұмыстарды тексеруге аттанды. Ол Береке шағын ауданының тұрғындары арасында салауатты өмір салтын насихаттауға ықпал етпек. Мұнда біз күрес залы, бокс залы, халыққа арналған жаттығу залы және оқу жаттығу сабақтары болады. Сонымен қатар жертөледе велобазаны орналастыруды жоспарлап отырмыз. Яғни оннан астам спорт түрін дамытуға мүмкіндік береді. Әрі қарай әкім май экстракциялық зауытына барды. Құрылыс жұмыстары аяқталып, келесі жылы іске қосу жоспарлануда. Іс жүзінде өндіріс қалдықсыз болады. Мұнда соя, рапс, зығыр және күнбағыс өңдеу жоспарланып отыр. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің бас директоры өңірдің егіс алқабын ескере отырып, зауыттың жүктемесімен мәселе болмайды деп сендірді. 360 тысяч тонн по году мы будем маслосемят перерабатывать. Біз жылына 360 мың май тұқымын өндейміз. 2-3 жыл ішінде жобалық қуатқа шығамыз. Жарақтандыру бойынша зауытта бірегей озық технологиялар деп айтуға болады. Бұл Бюллер, Тисен Групп әлемдік брендтері. Сондай ақ зауыт жоғары жем қоспаларын, яғни күнжаран өндіреді. Кәсіпорында 200-ден астам жаңа жұмыс орны қолжетімді болмақ. Ғавез Тұрсанұлы сүт өнімдерін шығару бойынша маслодел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауытының жұмысымен танысты. Производим 150 тонн молока натурального Петропавловского, может вы знаете. Сколько вы храните? 6 месяцев. 6 месяцев, вот так вот, Петропавловск. Да, да, да. За счет высокой пастеризации у нас получается высокий срок хранения. Облыс әкімі аралаған келесі нысан ұлттық ұлан академиясы болды. Жақында бірден бірнеше жаңа ғимарат пайда болады. Мәселен, 12 мың шаршы метрлік жертөледе тирі бар 660 орындық казарма, мұражай, кітапхана, 3,5 мың шаршы метрлік 800 орындық клуб орналасқан оқу ғимараты да қарастырылған. Бұдан бөлек спорт нысаны да салынады. Здесь будут представлены различные спортивные площадки. Мұнда бокс секциялары, футболға арналған түрлі спорт алаңдары ұсынылады. Жеке құрамға арналған шағын бассейндер де болады. Жобаның жалпы құны бүгінгі күні 10,8 миллиард теңгені құрайды. Бүгінгі таңда құрылыс материалдарының қымбаттауын ескере отырып, жоба қайта қарастырылып жатыр. Соған байланысты қаражат 4,8 миллиард теңгеге ұлғайды. Жұмыстарды 2025 жылы аяқтау жоспарлануда. Әрі қарай әкім Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында болды. Бұл жерде мамандар мал шаруашылығы, өсімдік және құс шаруашылығында инновациялық әзірлемелерді зерттеумен және құрумен айналысады. Жетістіктер аймақ басшысына да таныстырылды.
Бармақ басты көз ғыстылық әрекет. Өңірде жергілікті атқарушы органдардың лауазымды тұлғалары ауылдарға жақын орналасқан жалпы ауданы 54 000 гектарды құрайтын 348 жайылымдық жерді заңсыз берген. Қазіргі таңда сотқа талап қою арқылы бұзушылықты жою жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңға дейін 38 000 гектар мемлекет меншігіне қайтарылыпты. Осы және өзге де іс-шаралардың арқасында облыста ауыл халқы үшін жайылымдық жерлердегі тапшылық 538 мыңнан 386 мың гектарға дейін қысқарған. Қаржы пирамидалары 12,7 миллиард теңге шамасында шығын келтірді. Мұндай мәліметпен Ішкі істер министрлігі бөлісті деп хабарлайды ЛС агенттігі. Ағымдағы жылдың 9 ай ішінде құқық қорғау органдары алаяқтық топ құруы және оны басқаруға қатысты 24 құқық бұзушылықты тіркеді. 53 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Алаяқтардың құрығына 228 қазақстандық іліккен. Ал өткен жылдың сәйкес кезеңінде осыған ұқсас 36 қылмыс тіркеліп, одан келген шығынның көлемі 4,6 миллиард теңгені құрады. Қазіргі таңда 20 қаржы пирамидасына қатысты тергеу жалғасуда. Коммуналдық апат мамандарды әлекке салды. Кеше кешке облыс орталығындағы Абай мен Әуезов көшелерінің қиылысында үлкен шалшық пайда болды. Бұл жерде 200-ге жуық үйді жалғап тұрған кәріз коллекторларының бірі зақымданған. Техникалық стандарт бойынша мұндай құбырдың қызмет ету мерзімі 25 жыл. Ал жарылған коллектор осыдан 57 жыл бұрын орнатылыпты. 2019 жылдан бері жөнделіп келеді екен. В данный момент именно обследование. Қазіргі уақытта қайта қалыпқа келтіру жұмысының көлемін анықтау мақсатында тексерулер жүргізілуде. Қандай материалдар қажет болатынын нақтылап жатырмыз. Іс тындырылған соң апаттың салдарын жоюға кірісеміз. Кеше адамдардан жертөлелерді су басып жатқаны жайлы шағымдар түсті. Бұған кәріз коллекторының зақымдануы себепші емес. Себеп үйлердің кәріз жүйесі тиісті материалмен қапталмаған. Бұнымен пәтер иелері кооперативі және мүлік иелерінің бірлестігі айналысуы керек. Бүгін облыс әкімдігінің мәдениет тілдерді дамыту және архивісі басқармасының ұйымдастыруымен сауатты жарнама тіл абыройы атты ашық диалог өтті. Тақырып айтып тұрғандай шарада қазір белең алып тұрған қате жазылған жарнама маңдайшалары сөз болды. Баршаңызға белгілі тіл туралы заңнамасына сәйкес Қазақстан Республикасындағы көрнекі ақпарат мемлекеттік және орыс тілдерінде орналастыру қажет. Қазіргі таңда қаламыз бойынша көптеген жарнамалық мәтіндерде қате жазылған көрнекі бар, немесе үлдем қазақшасы, мемлекет тілдегісі жоқ көрнекі ақпараттар кездеседі. Соны алдын алу, оны жою бағытын осы ашық диалог барысында қарастыратын боламыз. Жиынға облыс орталығында орналасқан сауда үйлері, жарнама агенттіктерімен баспа қызметтерін көрсететін кәсіпорындар, аударма бюроларының өкілдері қатысты. Баяндама барысында өз ойларын білдіріп, шағымдарын айтып жатқандар да болды. Мысалы, қаладағы сауда орындарының бірінің өкілдері жарнаманың қазақ тіліндегі дұрыс нұсқасына қол жеткізе алмай жүргендеріне бір жылдың көлемі болып қалыпты. Маманның көмегімен аударып, басқармаға тексеріске жібергенімен кері баян сала алмаған. Бұл мәселеге қатысты арыз өтінішін шараны ұйымдастырушылар е-өтініш электрондық сайтына жіберу қажеттігін айтты. Ақжүніс Мұхатай, Шернияз Иманов, МТРК. Бүгін облыстық көпбейінді аурухананың қабырғасы адамға толы. Хирургия бөлімінде ығы-жығы жұмыс. Себебі бүгін қаладағы ақ халатты абзал жандар қан тапсырып, көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созбақ. Бұл игі іс жыл сайынғы дәстүрге айналған көрінеді. В медицинской сфере есть служба, которая очень важна для всей медицины. Медицина саласында қан тапсыру деген қызмет бар. Біз жыл сайын аурухана базасында облыстық қан орталығымен бірлесіп, осындай шара өткіземіз. Қазір алынған қанның ауруханадағы қиын жағдайдағы науқастың өмірін арашалап қалуға септігі тиеді. Сонымен қатар бұл аудандардағы емдеу мекемелеріне де жеткізіледі. Донор болып келген дәрігерлер ең алдымен тексерістен өтеді. Аты жөнімен мекенжайы тіркеліп, бойы, салмағы мен қан қысымы өлшеніп, гемоглобині бақыланады. Ал алынатын қанның мөлшері 500 миллилитрдің маңайында. Человек приходит, регистрируется, заполняет анкету, отвечает на все вопросы достоверно. Қанды тапсыру алдында донор терапевтің қабылдауымен алдын ала медициналық тексеруден өтеді. Дене температурасынан бастап жүрегінің соққысына дейін
жіті бақыланады. Мүмкіндігінше қанды ашқарынға таңертеңгі уақытта тапсырған жөн. Анестезиолог, реаниматолог Ренат Хасисовтың бұл ауруханаға жұмысқа орналасқанына жарты жылдың ғана көлемі болыпты. Мұнда егі іске студент кезінен бері қатысып келеді. Қазір ақ халаты арнайы тексерістен өтіп, сауапты іс жасамақ. Мы ставим кровь. Мен жылына бір немесе бірнеше рет қан тапсыруға тырысамын. Жалпы адамның қаны қою болса, қан қысымы көтерілуі мүмкін. Сол себепті қан тапсыру өзің үшін де, өзге үшін де пайдалы іс. Менің гемоглобинім жоғары. Оны реттеп отыру үшін донор боламын. Жалпы 3 сағатқа созылған шара барысында 60-қа жуық абзалжан қан тапсырды. Ақжүніс Мұқатай, Шернияз Иманов, МТРК. Қаһарман құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Осыған орай облыс орталығында салтанатты шара өтті. Тілсіз жаумен алысқан азаматтар оқушылар сарайында бас қосты. Адамдардың игілігі, адамдар үшін қызмет ету, барлық күштерін, тәжірибесі мен дағдыларын жер бетінде жоқ іске беру, бұл адам өмірін құтқару. Солтүстік Қазақстан облысының өрт сөндірушілері мен құтқарушылары тәулік бойы халықтың қауіпсіздігін қорғауда. Жыл сайын олар 3000-нан астам жедел шығуды жүзеге асырады, 2000-ға дейін адамды құтқарады және төтенше жағдай аймақтарынан шығарады. 100-ге жуық зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетіп отырады. Тәртіп, батылдық, мінез. Осы қасиеттердің барлығы да бір ғана құтқарушының бойынан табылады. Азаматтардың еңбектері ерен. Мереке күні олардың елігілігі үшін жасаған әрбір ісі тілге тиек етілді. Бейбіт күннің батырларына айналған жандар марапатқа да ие болды. Бұл күні көпшіліктің қошеметіне Ақжар аудандық нөмірі 8-ші өрт сөндіру бөлімінің бастығы Қуаныш Атаев ие болды. Азамат жүгім ол жұмысқа өмірінің 13 жылын арнаған. Еңбегі үшін оған төтенше жағдайлар министрлігінің алғыс хаты берілді. Тілі жоқ, жау ғой, тілсіз жау. Ол сөйлей алмайды, біз шыққан кезде білмейміз, қандай бізде не күтіп тұрғанымызды. Өртке кіргенде, ғимаратқа, үйлерге кіргенде, сол бір құрылыс болсын, құрылыс үйлер болғанда да кіргенде білмейміз де не күтіп тұрғанымызды. Бұл алғыс хат тек қана менің еңбегім ғана емес, бұл барлық 8-ші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамының еңбегі деп есептеймін мен. Өте қуаныштымын. Гүлжан Зекрина облыстық департаментте қызметкерлердің құжаттарымен жұмыс істейді. Шақыртуға шықпаса да жерлесіміздің шаруасы шаш етектен. Азаматшыға Ерік Сарыбаев министрліктің грамотасын табыс етті. Еш өкінбейм, өте қуаныштымын. Осындай адал, еңбекқор, керемет батырлар арасында жұмыс істегеніме шын жүректен бүгін кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Әрқашанда дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын мерекелеріңізбен. Жалпы қазір өңірде 30-ға тарта өрт сөндіру бөлімі бар. Мекемелерде 700-ден астам құтқарушы тер төгеді. Алжыр Айтбаев, Олег Асинов, МТРК. Республика күні қарсаңында облыстық полиция департаментінің музейінде ерлік сабағы өткізілді. Онда бір қатар жас маман қызметтік куәлікпен шендерін алды. Құрметке бөленгендер патрульдік және ювеналдық полицейлер, учаскелік инспекторлар, анықтаушылар, тергеушілер, жедел уәкілдер мен криминалистер. 2021 жылдан бастап қызмет атқарамын. Сол жылдардан бастап оқып, осында учаскелік полиция инспекторы жұмыс жасаймын. Бүгін осы музей қабырғасында біздің полиция департаментінің арнайы шенді алудамыз. Атақ ол полиция аға лейтенанты, ол мысалы бұл жерде алған бізге бір өзімізге рух, осында бір күш береді. Сонымен қатар ерлік сабағында қызметтік міндеттерін атқару кезінде қаза тапқан учаскелік инспектор Алексей Щербаков жайлы айтылды. Майор 90-шы жылдың 2-ші тамызында Петропавлдағы Жұмышы кентінің Уражайная көшесіндегі отбасылық жанжалға барады. Сол жерде бұрын сотты болған қылмыскердің қолынан ұстара мен көптеген жарақат алады. Араға 80 күн салып өмірден өтеді. Жиналғандар офицерді 1 минут үнсіздікпен еске алды. Вручили погоны и служебные удостоверения. Бүгін жас буынға арнайы шендермен қызметтік куәліктер табыс еттік. Алғашқы атақты алу олар үшін ерекше қуаныш. Өзімнің ішкі істер органдарында лейтенант атанғаныма биыл 31 жыл толып отыр. Осындай қуанышты бірге бөлісу үшін бүгінгі кездесуге жас қызметкердің ата-аналарын шақырттық. Бұл жиынға сала ардагерлері де қатысты. Олар жас мамандарға сәттілік тілей отыра жауапты қызметте адал болуға шақырды. Байболат Бектемірұлы, МТРК.
Әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Бүгінде бұл сөздің қазірі одан бетер артып келеді. Басшылық қызметте, тіпті мәжіліс пен сенатта отырғандардың 20-30% нәзік жандылар. Осы аңғарап қыз-келіншектер бәсекеге қабілетті екеніне көз жеткіземіз. Бүгін облыс орталығында осы тақырып төңірегінде семинар өтті. Әйелдердің саяси көшбасшылық мектебінің жетекшісі Гүлбақша Мұсабаева жиналған қауымға дәріс оқыды. Біздің табиғи міндетіміз баланы табу, баланы тәрбиелеу, балаға білім беру, оның болашағына жол ашу деген. Бірақ сонымен қатар қазіргі уақытта біздің өзіміздің саяси тұлға ретінде, кәсіпкер ретінде, қызметіміз өсу ретінде мүмкіндіктеріміз бар деп айтуға болады. Әйел деген үлкен жұмысқа кіріскенде, әйел деген басшылық міндетті атқарғанда ол ана ретінде көбіне әлеуметтік мәселелерді шешуге ұмтылады. Көбіне әйелдер неге өспей қалады? Психологиялық жағдай. Біздің қоғамда көбіне ер адамдар ғасырлар бойы мемлекеттік билікте жұмыс атқарады. Қоғам мен мемлекеттің тағдырына байланысты шешімдерді қабылдайды. Бірақ сонымен сол қатарда әйелді қабылдай алады. Сонымен осы тренингтерде психологиялық шешімдер, психологиялық кейстерді біз қарастырамыз. Тәжірибелі маманның тренингіне Камила Сүлейменова есімді жерлесімізде қатысып отыр. Ол әйелдің қоғамдағы рөлі орасан зор дейді. Нәзік жанды әйел білексіпана кіріскен істің аяқсыз қалуы да мүмкін емес деген пікірде. Әйел адам өзіне өте үлкен жүк алады, себебі ол жұмыс жасайды, содан кейін барып үйдегі бала шағасын қарайды, содан кейін жұмысындағы бір үлкен мансаптарға да жетеді. Біздің қоғамдағы әйелдің рөлі мінекей тек қана ана болу емес, сонымен қатар бір үлкен мансаптарға жету, мүмкін өзінің хоббиімен айналысу, болашақта осындай үлкен бас әріптен басталатын әйел болу мен үшін маңызды, сол себепті осы тренингке қатысқым келіп отыр, және де қатысып отырмын. Гүлбақша Мұсабаева бұған дейін мұндай 6 семинар өткізген. Нәзік жандының өмірлік тәжірибесімен тек қалаған емес, аудандағы қыз-келіншектер де танысқан. Алдыр Айтбаев, Олег Касинов, МТРК. Осыдан бір ай бұрын елімізде үздік педагог байқауы басталған болатын. Үш кезеңнен тұратын сайыстың біріншісіне қатысу үшін 1000-ға жуық өтініш келіп түсіпті. Оның 460-ы топ жарып облыстық кезеңге жолдама алған. Енді қараша айының соңында үздік атанғанда республикалық кезеңде күш сынасады. Оның ішінде 3 солтүстік қазақстандық ұстаз бар. Бірі Шалақын ауданының бастауыш сынып мұғалімі, екіншісі Мағжан Жұмабаев ауданында география пәніне сабақ берсе, соңғысы Лорд дарынды балаларға арналған облыстық мамандандырылған мектеп-лицейінің тарих және құқық негіздері мұғалімі. Оқу ағарту министрлігінің хабарлауынша, республикалық кезеңнің қорытындысы бойынша 64 жеңімпазға үздік педагог сертификаты, үздік педагог төсбелгісі және 1000 айлық есептік көрсеткіш 3 450 000 теңге ақшалай сыйлық берілмек. Қаламы қарымды тілшілер құрметке бөленді. Петропавлда жол активтерінің ұлттық сапа орталығы солтүстік Қазақстан облыстық филиалы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында өткізген байқаудың қорытындысын жариялады. Марапатты айтулы мереке республика күніне орай оқушылар сарайында өтті. Конкурсқа жол саласындағы жұмыстар, оң өзгерістер мен кемшіліктер қаузалған, ондаған материал жолданған. Қазылар алқасының шешімімен жүлдегерлердің арасына арнамыздың редакторы Байболат Бектемірұлы да енді. Оның сюжеті үздік телевизиялық материал аталымында екінші орын еншіледі. Өңірлік деңгейде оза шапқан мамандардың жұмысы республикалық байқауға жолданбақ. Жалпы ұлттық сапа орталығына келетін болсақ, бұл орталық өте белсенді, баспасөз қызметте белсенді, басшылығы да өте белсенді, қазақ тілінде де орыс тілінде де бізге сұхбат береді, барлық мән-жайды түсіндіреді. Сол себепті журналистердің атынан, әріптестерімнің атынан алғысымды білдіремін. Мұндай жұмыс жалғасатын болса, жолымыздың сапасы одан әрі жақсарады. Жауапкершілігі төмен мердігерлердің саны азаяды деп өз басым айта аламын. Өйткені біз бақылауды күшейтсек, бұл кісілер жұмысты күшейтсе, жолымыз одан әрі қысыра түсері айдан анық. Петропавл қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінде академиялық адалдық апталығы өтті. 90-тық жиынтық бағдарламалар қарсаңында ұйымдастырылған шарада мектеп оқушыларына академиялық адалдықтың білім берудегі жоғары стандарттарды сақтаудың маңыздылығы туралы айтылды. Конкурс эссе очень интересный был. Бұл апталықтың барысында көптеген іс-шаралар ұйымдастырылды. Соның бірі эссе жазу байқауы. Оқушылар GPT чатты қолдану арқылы жасанды интеллект туралы өз ойларын білдіріп жарысты. Одан кейін академиялық адалдықты насихаттауға бағытталған бейнеролик
мен плакаттар байқау да өткізілді. Балалардың білім берудегі адал тәжірибені сақтаудың маңыздылығы туралы жазған шығармашылық жобалары дәстүрлі түрде салтанатты жиын барысында аталып өтіліп, балаларға алғыс хаттары табыс етілді. Бұл жиында оқушыларға академиялық адалдықты сақтамаудың салдары түсіндіріліп, осы саясаттың жергілікті университетте қалай жүзеге асырылып жатқандығы туралы айтылды. Біздің Қазақстанның патриоттарын тәрбиелеп шығару үшін және ел болашағымыз үшін және біздің өмір сапамыздың жақсару үшін ол міндетті түрде қажетті іс-шара деп есептеймін. Өйткені университетте ол бала егер өз білімін көрсетпей, оны көшіру арқылы жасайтын болса, баған алатын болса, ол ертең сапалы кадр болып шықпайды. Сол себепті біздің жасап жүрген ең бірінші шараларымыз сол кәсіби, яғни сапалы кадр даярлау мақсатында жасалады. Алда оқушылар 90-дық жиынтық бағалау тестілерін тапсырады. Ұстаздар олардың тапсырманы өз біліміне ғана сүйеніп, орындайтына сенімді. Ақжүз Мұқатай, МТРК.